Айнур Жұманованың жетінші баласы туылған кезде заңды некедегі күйеуі асыра алмаймын деп тайып тұрыпты. Тіпті алимент те төлемейді екен. Ал балаларының нанын әрең тауып беріп отырған ана шарасыз оларды оқудан қағып отырғанына қынжылады. Мектепке баратын төрт баласының киерге киімі дәптер қаламының жоғынан қатарластарынан қалып отыр. Мама кезіндерден қарыз алсаң десем, бермейді қазір ешқандай. Оның алдында да қарызым бар, бір 4000 теңге ме қарызым бар. Сөйтіп сұрайын десем, беріп ал қарындас, сосын береміз дейді да. Енді амал жоқ, жа құрымнан мен бермешелі андағы отырмын. Жүргісі келеді, былай далаға шықсы да келеді, далаға шатын айтып отырмын, вообще киімі жоқ. Шынын айтқанда, аяқ киім де жоқ. Конечно, намыстанбайды емес. Үйдің үлкені 20-ға толған баласы анасының жағдайына қарап оқудың орнына жалдамалы жұмыс істеп, кейде аз болса да бауырларына азық түлік тауып тұрады екен. Ал мектепке баратын балалары сыныптастарынан ұялып бізге жауап бергісі келмеді. Тек бірінші сынып оқитын баласы Алданұр мектепті қатты сағынса керек, көз жасын тия алмады. Қанша күн болды бармағаныңыз? Барғың келе ме сабаққа? Айына небәрі 14 мың теңге жәрдемақы алатын Айнұр Жұманова шиеттей балаларымен суға қайнатқан кеспемен күнелтіп келемін дейді. Алған жәрдемақысынан үнемдеп мемлекеттің жалға берген баспанасына айына 5500 теңге пәтер ақысын төлейді. Азды көпті жәрдемақыны қайда тартарын білмеген ана жарығының ақысын төлей алмай қараңғы бөлмеде отыр. Енді кішкене қолымыздан келгенше сәсетпіз ғой енді. Ана мұсылман дегендей, соң кішкене қолымыз келгенше көмектесеміз. Өте нашар болды кейін жағдайлар шынымен. Өзім барып көрдім бір-екі рет. Жейтін нандар болмай қалады әйтеуір. Заманда сондай болып кетті ғой қазір. Атқамінерлер бұл азаматшаның жағдайын жақсы біледі. Батыр ана мүшкіл жағдайын айтып талай есікті сығаласа да, өзіне тиесілі жәрдемақыдан бөлек басқа көмек берілмейтінін айтып шығарып салған екен. Тұрақты жұмыс жоқ жалғыз бастана енді көпшіліктен көмек сұрап отыр. Жомарт жандардың мейіріміне мұқтаж әйел тым болмаса балаларына киім кешек пен азық түлік сұрайды. Гүлжан Байназарова, Бауыржан Жүсіпов, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.